Ал қарағандылықтар Бұқпа өзенінің бойын қоқыстан тазартты. Маңайында жеке үйлер болғандықтан бұл аумақ айтарлықтай ластанған. Сенбілікке келген еріктілер, мемлекеттік қызметшілер мен ұстаздар бас-аяғы 100-ден аса адам 500 қап қоқыс жинады. Оны коммуналдық қызмет арнайы техника мен полигонға тасыды. Таза Қазақстан акциясы басталғалы Кеншілер шаһарында 5000 тонна қоқыс жиналған. Оған 10000 тұрғын атсалысты. Мөлдір бұлақ апталығы өтіп жатыр. Осы апталықтың аясында біз жалпы бұлақтардың көліктерін жағылауын жинап жүрміз. Осы негізі біздің қаламыздың экологиялық жағдайы. Біз енді әр адам қоқыс жинаса, қоқысын лақтырмаса, бізге өзімізге де жақсы ғой. Біздің қонақтар, келген қонақтарымызға да жақсы.